Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен. Шұқылақ арнасын көріп отырсыздар. Бүгін бізде ремонтқа келіп түскен телефон, ол Redmi Note 10. Келген мәселесі телефон Google аккаунтқа түсіп қалған және егесі оны білмейді. Енді бізде оны үй жағдайында қалай ашуға болады. Біріншіден телефон жөндейтін мастерлерге, одан кейін кәдімгі қарапайым қолданушыларға. Мекеннен бастапқы менюға шығамыз. Бұл жерде ерекшелігі MIUI 13 екен. Android 11 немесе Android 12 болса керек. Бірақ MIUI 13, MIUI 13-те қалай істейміз, қалай істеуге болатындығын көреміз. Яғни біз мына жерге алдын YouTube-ты жазатынбыз. 3.youtube youtube.com. Мен үстіме белгілейтініміз да. Мына жерде не шығатын еді ссылканың белгісі, немесе мына жерде микрофонға. Микрофонға бассақ та мына жерде істемейді көрдіңіз бе? Не permission to enable voice typing деп. Енді біз не істейміз? Артқа қайтамыз. Және бастапқы менюға келген соң, минус пен плюсті басып тастап тұрсақ та болады. Немесе бетіне екі саусақпен басып тастап тұрамыз. Мінекей. Продолжайте нажимать на экран двумя пальцами для включения Talkback. Talkback включен. Мінекей. Енді бетіне біз керісінше L әрпін сызамыз болайынан жоғары қарай. Оңға жоғары қарай. Кәдім көріңіз. Және бұл жерде Использовать голосовые команды деген басамыз да. Бір рет басамыз. Ассистент. YouTube. Открываю приложение YouTube. Транслировать. Не подключено. Енді мен қараңыздар, бізде енді жаңағыдай талдықты қосқан кезде мына жерде геоданные при использовании не запретить, использовать, разрешить деген сияқты шығатын еді. Соны басасыздар да, астында жаңағыдай голосовой команда дегенді басасыздар. Енді бізде алдын бұл істеліп көрген, бірақ ашылмаған болса керек. Сондықтан бізде бағана не ғана көрініп қалды, использование деген. Енді біз не істейміз, талдықты өшіру үшін минус пен плюсті басып тастап тұрамыз. Екеуін бірде басып тастап тұрамыз. Екеуін басамыз. Екеуін басып тастап тұрасыздар. Енді жоғары оң жақта адамның белгісіне басамыз да. Ол жерден справка отзывқа. Кешіресіздер, клиенттер шалықтық қалды. Справка отзывқа кірген соң. Справка отзыв. Поискқа кіреміз. Ол жерге. Delete. Delete or disable app ends and бірденге бірденге енді бөлесі тұрған түсіндірістер. Мінекей мына жерден нажимайте, чтобы перейти в настройки, приложениеға кіреміз. Клиенттер шалықтап қала берді. Енді біз мына приложениеге кірген соң бұл жерден бізге керек болатын настройкаға кіріп көреміз. Открыть. Және бұл жерден төменге кішкене түсеміз де. Расширение настройки. Специальные возможности, меню специальные возможности, анкосамас, разрешить, окей. Но оно белгіше шықты көрдіңіз дәрі, көрініп тұрған шығар деп ойлаймын, мен сіздер көрмей қалғанымызға кешірім сұраймын. Енді артқа қайтамыз, приложениені тұра береді. Енді бізге керек болатын, еще дегенге басамыз. Показать системный процесс. Бұл жерден бізге керек болатын. Настройка устройства Android. Остановить. Настройка устройства Android. Сервис Google Play. Отключить. Остановить. Карьер сервис плей деген бар мекен көрекші қазір. Карьер сервис отключить, остановить,
Угу. Так. Настройки устройства. Android өшірдік. Басқа жоқ қой деме. Енді біз не істейміз? Артқа қайтамыз. UI. Ага. Өшірдім өшір қосамыз қазір телефонды. Перезагрузка қол жібереміз. Перезагрузка болып жатыр. Ага, русский да тұра берсін. Далее. Казахстан. Настройка. Ага, далее басамыз тағы. Келесі, келесі. Я прочитал. Келесіге өтеміз. Угу. Бұл жерде қазір ішінде номер бар екен көрдіңіздер, е? Номер бар ішінде. Қазір бір минут. Ішінде номерді алып тастасақ. Номерді шығарып тастадық, көрдіңіздер, е? Енді біз не істейміз? Удалить сеть. Пропустить ассистент. На, енді на белгіге басамыз. Адам белгісіне, специально возможность белгісіне басамыз. Ассистент. Белгіге басамыз, ассистент. Настройкаға кіруге үлгересіздер. Ассистентке басамыз, неде настройка шыққан, настройка кіріп үлгеруіміз керек болады. Яғни, сервис Google Play-ді қайтадан қосуымыз керек болады. Мінекі. Қостық, және қосқан соң бұлай ұстап алуға үлгеріңіздер. Сәстер бұл қымылдатып тұрсаңызда шығып кетпейді сәндіп. Ені жерде включить деген басамыз. Включи он деп мен екей. Артқа бірет қайтамыз да. Және сервис Google Play-ден өтіп өтеміз мен екей. Пропустить. Далее. Кешірестер клиенттер шалықты қолды. Ені жерде настройка завершена деп тұр. Далее басамыз. Загрузка приложения. Интернеттен шығап тастаймыз осылай. Неке, телефон бізде ашылды, көрдіңіздер ғой. Неке, достар, әне клиенттар шалғатып қалып жатыр. Телефон, неке. О, телефоне көр жіберек. Note 1 Pro екен. Note 1 Pro MIUI 13 64 GB-тық. Версия Android 12 екен. Неге, достар, біз сіздермен Android 12-ні осылай ашып тастадық. Бірақ бір несі, қазір тағы клиенттер шалғатып жатыр. Неге, телефонда ашып болған соң, телефонда ішінен сброс жасай жіберіңіздер. Мысалы, о телефоне, о телефонның ішінде сброс настроек, сброс данны, создатка керек жоқ, сброс настроек. 10 секунд күтесіздер, яғни ол ойландап сіздерге айтады. 10 секунд күтіп, далі-далі деп, ішіне сброс етіп, ішін бәрліған форматта жібересіздер. Некені жерден дален басамыз.
Окей. Ішін барлығы мінекі форматқа кетеді, телефон осылай ішіндегісін бәрі тазаланады. Мінекі бізде Redmi Note 10 Pro, Google аккаунт бұғаты, MIUI 13, Android 12 ашып тастадық. Егер видео ұнағымызды міндетті түрде шұқылай қарнасына тіркеліңіздер, бірінші құдайын қаласы iTube-қа салынады, одан кейін YouTube-қа саламыз бұл видеоны. Сау, сәлеметте болыңыздар.